2024 жылы мүгедектігі бар азаматтар үшін белгіленген әлеуметтік төлемдер 7%-ға өседі. 2024 жылы мүгедектігі бар азаматтарға арналған әлеуметтік төлемдердің көлемі 7%-ға артады. Ал биыл мүмкіндігі шектеулі жандардың жәрдемақысы жыл басында 8,5%-ға ұлғайса, инфляцияға байланысты шілдеде тағы 14,5%-ға артқан еді. Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі мұндай шешім тұрғындар арызын тыңдау кезінде қолға алынды дейді Ербол Оспанов. Сонымен қатар бірнеше бағдарламаға өзгерістер енбек. Атап айтқанда, жастар практикасы кезінде уақытша жұмысқа орналасқан тұрғын сол мекемеде тұрақты түрде қалуға мүмкіндік алады. Ал жаңашылдық биыл енген әлеуметтік кодекс негізінде қорғалады. Еске салайық, әлеуметтік кодекс биыл шілде айында қабылданды. Соның негізінде 9 заңның күші жойылып, қолданыстағы 50-ден астам заңнамаға толықтырулар енгізілді. Сол арқылы бірнеше жоба бір арнаға жинақталды.